Сәттілікке бастайтын сәрсемідің сәтті күнін бізбен бірге бастап отырған барша көрермендерімізге қайырлы таң дей отырып, Сәлем Семей бағдарламасын бастаймыз. Алдағы 3 сағат көлемінде сіздермен бірге боламыз. Қызықты сыйлы қонақтарымыз келіп студияға жайғасады, пайдалы ақпаратпен бөлісеміз және әрине 3-ші сағатымызды сәт сағатына арнайтын боламыз. Күндеріңіз толағай табыстарға толы болсын, біз бағдарламамызды бастаймыз. Әдеттегідей ауа райы болжамына кезек берейік. Алдымен. 6-шы қарашаға арналған ауа райына болжам. Қарауылда күндіз плюс 6, түнде 0 градус. Абралда күндіз 0, түнде минус 3. Бесқарағада күндіз плюс 4, түнде 0. Барадольхада күндіз плюс 5, түнде 0 градус. Алматауда күндіз плюс 8, түнде 1 градус 0-ден жоғары. Көкпектіде күндіз плюс 6, түнде плюс 2 градус. Ыржарда күндіз плюс 9, түнде плюс 3 градус. Ақсуатта күндіз плюс 8, түнде плюс 1. Аягөзде күндіз плюс 6, түнде 2 градус 0-ден жоғары. Курчатовта күндіз плюс 5, түнде плюс 1. Өскеменде плюс 8, түнде плюс 2 градус. Семейде күндіз плюс 4, түнде плюс 1 градус. Күнтізбеде 6-шы қараша сәрсенбі дәл бүгін соғыс және қарулы қақтығыстар кезінде қоршаған ортаны пайдаланудан сақтаудың халықаралық күні аталып өтіледі. Бұдан өзге де айтулы оқиғаларды кезекті айдарымыздан білетін боласыздар. В 1924 жылы кескіндемеші Қазақстанның халық суретшісі, өнертану кандидаты, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының иегері Нағымбек Нұрмұхамедов дүниеге келді. 1933 жылы айтулы қаламгер, белгілі журналист, абайтанушы Рысхан Мұсаұлы дүниеге келді. Жазушының қаламынан туған Аға Сұлтан атты романы оқырман қауымның жүрегіне жол тауып, сыншылардан жоғары бағасын алған. 1992 жыл Алматыда атақты әнші Әмре Қашаубаевқа қойылған ескерткіш қолпытастың ашылу салтанаты өтті. 2007 жылы Каирде Қазақстан Республикасының үкіметі мен Мысыр Араб Республикасының үкіметі арасында Каирдегі Бейбарыс Сұлтанның мешітің қалпына келтіру жөніндегі ынтымақтастық туралы келісімге қол қойылды. Ал 2009 жылы елордада саясаткер әйелдердің клубы ашылды. Клубтың тұрақты мүшелері, парламент депутаттары, Қазақстан Республикасының президенті жанындағы әйелдер мен отбасы демографиялық саясаты жөніндегі ұлттық комиссия мүшелері кірді. Таныс болыңыздар, бүгін студиямызда қонақта каратэдан 2016 жылдың әлем чемпионы Айдын Нұрбосынов және де биылғы жылғы әлем кубогының иегері Еламан Мұқашев қонақта. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Бәрекелді. Спортшылар үшін таң нешеден басталады? Күн қалай басталады? Біз таңертең енді таңғы 7:30-да тұрамыз. Бізде міндетті түрде таңғы жаттығу болады, жарты сағаттық. Одан кейін таңғы асымыз ішіп, біраз дем алып, одан кейін екінші жаттығуға барамыз. Иә. Күні бойы жаттығудамыз, қазір қызу дайындық үстіндеміз. Иә. Дүбірлі дода үлкен жарысқа дайындық үстіндесіздер. Иә, осыдан бастасақ әңгімемізді. Қандай жарыс айта отырсаңыздар? 7-8 желтоқсан. 90 айының 7-8 жылдызында өзіміздің осы Қазақстанда, Нұрсұлтан қаласында тұңғыш рет әлем чемпионаты өтеді. Осы тәуелсіздік алғалы бері Қазақ елінде тұңғыш рет өткізіліп жатыр. Үлкен дүбірлі дода болады. Бүкіл әлемнің сен тұр мен атайын деген спортшылар қатысады. Ол додада және Қазақстан құрамасы биылғы Қазақстан чемпионатын іріктеуінен өткен нөмір бірінші, екінші спортшылары екі құрамада өнер көрсетеді.
сол құрамада шығыстан Елама бауырым, өзім және өскемендік Илья Яковлев деген спортшы үшеуміз жолдан отқан болатынбыз мамыр айында. Дайындық өтіп жатыр, жарты жыл уақыт болды, енді бір ай уақыт қалды. Қазір қызу дайындық үстіндеміз. Енді бір оқу жаттығу жиыны қалды Нұрстан қаласында. Соны өткізгеннен кейін додаға түсеміз бұйырса. Бәрекелді, жеңіс тілейміз, тілектеспіз. Жалпы каратэ спорты адамның бойында қандай қасиеттерді шыңдайды, қандай қасиеттерді дамытады? Өздеріңіз осы спортқа қалай келдіңіздер? Осындай үлкен жетістіктерге қол жеткізу үшін спортшының бойында қандай қасиеттер болу керек? Бұл спорт түріне айналысқанымызға 20 жыл уақыт болды. Неше жастан бастадыңыз? 8 жасымнан бастадым. Қазір жасым 28-ге келді. Әлі ұлттық құрамадан өнер көрсетуім. Және де шәкірт тәрбиелеймін. Жас балаларды осы спортқа баулып, осы ел намысын үлкен әлемдік додаларда қорғайды деп сенеміз, өзіміздің ізімізді басады деп. Бұл спорт түріне енді өзім сыныптасым, досым Бауыржан деген бала алып келген болатын. Сол бірінші бастаған болатын, содан кейін соған қызығып, бұл спорт түрін бастап кеттік. Жақсы қазір, көптеген жетістіктерге жеттік. Жас балаларға енді үлгі деп ойлаймыз бұл спорт түрі. Әрине, Еламан, сіз қалай келдіңіз бұл спортқа, неліктен каратэні таңдадыңыз? Мен бұл спортқа балабақшадан бері айналсам, яғни 5 жасымнан. Негізі 4 жастан бастауға болады деп кеңес беріп жатыр. Негізі болады, иә. Бұлай қарап тұрсақ, 4 жастағы бала әлі күп кішкентай, бірақ не құрлым ертерек бастаса... Жаттығулары бар, жас балалардың, жас мөлшеріне қарай. Жылдам дамиды деп айтып жатады жаттықтырушылар, иә. Өзім 5 жастан аясам, бұған себепкер болған мен ағаларым, сол кезде қатысқан мен ағаларым, оларға еліктеп мен де қатысқан болатын, олардың шетелге барып, жарыстарға барғанда мен өте қызықтым, сол себепті өзімде қатысқан болатын. Қазіргі кезде 19-дамын, міне қатысқан 14 жыл болды. Осы 14 жылдың ішінде осы спорт түрінен спорт шебер болып келем. Яғни, жаңа айтып отырғандарыңыздай, каратэ Жапония елінен дамыған, Жапония елінен шыққан, сол себепті адам бойындағы барлық қасиеттерді дамытады. Сол себепті каратэні таңдаған болды. Өздеріңіздің мінездеріңіз, көзқарастарыңыз өзгерді ме осы спортқа келгелі бері? Әрине. Нағыз жігіт енді спортпен айналысу керек деп айтып жатамыз. Я шымыр болу керек, шыныққан болу керек. Әрбір адам спортпен шұғылдану керек деп ойлаймын. Енді профессионалдық түрде болмаса да, өз денсаулығы үшін міндетті түрде жаттығы жасап тұру керек, таңғы жаттығын жоқ дегенде, күні бойы сергек жүретінде. Енді профессионал түрде айналысу үшін жастайынан сенімді түрде тұрақты әрдайым айналысу керек. Енді спорт енді адамға сенімділік береді өзіне. Намыс қой болады, үлкен додаға түскеннен кейін намысты қолдан жібермеуге тырысады. Әрбір елдің әнұранын орындау шетелдерде әрбір спортшының арманы. Сондай жақсы қасиеттер, адамгершілік, көппен бірге тіл табыса білу, көмектесу. Спорттың көптеген пайдасы тұр. Қандай жаңалықтар болып жатыр, айта отырсаңыздар, жетістіктер көп. Ауыз толтырып айтарлықтай, осы жетістіктер жайлы, жеңістер жайлы айта отырсаңыздар. 2019 жыл біздің семей қаласының спортшылар үшін өте табысты жыл болды, жақсы жыл болды. Жас спортшылар, ересектер өте жоғары нәтижеге қол жеткізді. Қуантарлық жет, осы шілде айында Болгария елінің Варна қаласында әлем кубогы өтті. Сол жарыста семей қаласынан Қазақстан ұлттық құрамасына 3 спортшы аттанған болатын. Бізде Балабан Владислав жастар арасында қола жүлдегер атанды. Еламан Мұқашев
әлем кубогунун ээри болду. Өтө кубанычтуу жаңылык. Жана да ушу 42 айында Малайзия мамлекетинин Куала-Лумпур каласында Азия чемпионаты өттү. Ашык өтө көп деген спортчулар келди ар мамлекеттен. Жакшы жарыш өттү. Сол жарышта 65 кг салмакта Казахстан курамасына Укашвила ман кула жүлдегер келди. 75 кг салмакта мен өзүм катышып дәл сондай нәтижеге кол жеткизип, кола медальды осы Казак элине алып келдик. Тамаша. Жарайсыздар. Жаштар дайындалып жатыр. Бизде келеси жылы Жапония мемлекетинде Токио қаласында 2 жылда бір болатын әлемдік фестиваль өтеді. Сол жарысқа қазір жастар құрамасы жақсы дайындалып жатыр. Ересектер осы әлем чемпионатына толығымен кірісіп кетті. Бәрекелді. Жеңіс еселене берсін, көбейе берсін, биылғы жыл одан да табысты жыл болсын. Әлі енді міне үлкен дүбірлі дода әлем чемпионатында біздің көк туымыз биікте желбірейді деп ойлаймын. Қазақстан құрамасы әдеттегідей жоғары дәрежеде өнер көрсетеді деген сенімім мол. Бәрекелді. Енді қыздарға қатысты сұрағым бар. Осы каратэ спортында қыздарға қаншалықты орын бар? Қыздар да жақсы нәтиже көрсетіп жатады, иә, бұл спорт түрінде. Қыздар да енді көбінесе өзін қорғау үшін деп беріп жатады, иә, ата-аналары, енді кейбіреулері жалпы даму үшін, иә, денсаулық үшін беріп жатады. Сіздер қалай ойлайсыздар? Бұл спорт қыздарға жараса ма? Бұл спортқа әрине ата-аналар қыздарды өздерін қорғау үшін беріледі, яғни, бірақ яғни өзін қорғаумен бөлек денсаулықты нығайтады, және де қазіргі кезде Кёкушинкай каратэде дамып жатқан кезде қазіргі сборныйға, құрамаға қыздарды алынып жатыр. Сол себепті қазіргі оларда да мақсат бар. Тура жартысы қазір құрамада қыздар. Біздің Қазақстан құрамасында қыздар да бар, иә? Жалпы қанша адамнан құралған Қазақстан құрамасы? Ерлер мен әйелдер біріккенде 25 спортшы дайындалып отыр қазір. Екі құрама. Енді бұл енді тұңғыш рет болғандықтан елбасының қолдауымен және спорт және спорт министрлігімен қолдауымен өткізгендіктен Қазақстан құрамасы міндетті түрде көбірек алтын жүлдені алып қалуымыз керек. Сол үшін өте көп күш салынып жатыр, қаражат салынып жатыр. Сондықтан ұлттық құрама қолдан келгенше тырысады. Жүлде міндетті түрде алтынды көздеп отыр. Иә, енді бос кілемге шыққанда, осындай үлкен додаларда, үлкен жарыстарда қандай оймен шығасыздар? Жеңіске жетуім керек деп деген ойма, енді психологиялық тұрғыдан дайындық бола ма? Ол енді бапкерлер жағынан айтылатын ақыл кеңестер ме? Әлде жеке әр спортшы өзін дайындай ма? Енді қалай болады дайындық психологиялық тұрғыдан? Енді психологиялық тұрғыда кейде қобалжып, толқу болады, ол да өз кері ықпалын тигізіп жатуы мүмкін. Әр настрой болады. Иә. Жеңіске деген жігері болады. Және де үлкен додаға түскенде қобалжып енді адам болған соң бәрінде болады. Ең бірінші қарсыласты емес, өз өзін жеңе білу керек. Одан кейін қарсыласпен татамиде бүкіл күшін саласың. Енді ұлттық құрамамен барғандықтан қазақтың айтады ғой, көк туын көтеріп барғаннан кейін енді сүйретіп қайтуымызға хақымыз жоқ. Сондықтан көптеген қиын жаттығулардан кейін, жарақаттардан кейін көптеген еселеніп тер төгілгеннен кейін ол жерде бүкіл күшті салу керек, аянбау керек. Ертең әттен ай деген сәттер болмас үшін, өкінбес үшін сондай сәттерді қалт жібермеу керек. Міндетті түрде ел абыройын асқақтату керек, әке шешені ақтау керек. Өйткені артылған сенім өте көп. Сондықтан жеңіске жетпей қоймау керек деп ойлаймын өз мақсатым. Иә, енді
қазақта бір жақсы сөз бар ғой, баласы бәйгеге шапса, анасы үйде тақымын қысып отырады деп. Енді сіздерге тек жақын туған туысқандарыңыз ғана емес, бүкіл ел енді сенім артып отыр, иә? Жалпы енді ата-аналарыңыз, жақындарыңыз, жанкүйер, басты жанкүйер жақындарыңыз шығар, иә? Иә, әрине. Қолдап сіздерді, енді алаңдап отыратын. Мен өзім жақында семья алдым. Иә, құтты болсын. Сондықтан қазір өте көп жауапкершілік. Сондықтан көп жарақат алмауға тырысамыз. Қазір енді профессионал түрде айналысқаннан кейін ондай жарақаттарға көп соқтықпас үшін енді үлкен жауапкершілік. Енді қуанады. Иә. Жеңсек те жеңілсек те әрдайым қасымызда, бірақ ол кісілер енді көрмейді жарысты. Нәтиже шыққаннан кейін барып бір хабарласамыз. Ең бірінші кімге? Ата-анаңызға хабарласатын шығарсыз. Анамызға хабарласамыз міндетті түрде. Ол кісі енді өте қатты толқиды. Сондықтан әкемізге қоңырау шалып, анамызды жұбатсын деп міндетті түрде айтамыз. Және жан жарым өте қатты қобалжиды. Әрине. Сондықтан бәрінің көңілін көтеру үшін қолдан келген бәрін жасаймыз. Өте жақсы. Иә, ел аман. Жеңіске жету үшін. Мен де әрине жеңіс болсын, жеңіліс болсын міндетті түрде бірінші ата-анамыз ғандайым. Олар мені қуантатын адам да солар, жұбататын адам да солар. Яғни оларға алғысым шексіз. Жақсы. Ырым тиымдарға сенесіздер ме? Спортшылар көбінде сеніп жатады. Белгілі бір өздерінің қалыптасқан бір қағидалары, ырым сенімдері бар өздерінің. Ырым тиымдары сіздерде қалай? Бар ма ондай ырым тиымдар әлде? Жоқ па? Ондай. Қатты сенбейсіздер ондай. Міндетті түрде енді жарысқа кетіп бара жатқанда кегенде дастархан жаймыз отбасымызда. Қалыптасқан дәстүр, иә ол. Иә, жақсы көңілді күйімен шығарып тұру керек өйткені. Иә. Спортшы өзі қобалжып кетіп бара жатқаннан кейін, артына көп сенім артылғаннан кейін жақсы көңілді күйімен кету керек жарысқа міндетті түрде. Келгеннен кейін де сол көңілді күйімен қарсы алу керек. Ол нәтижеге қарамау керек деп ойлаймын. Бұйырғаны болады. Иә. Сіз ше ел аман? Иә, біз тура солай бәріміз бірдей. Бір ырым бар, енді өзіміз жекпе жекке шығатын татамиға он аяққа кіріп жеңіспен шығу. Тамаша. Бос уақыттарыңыз қалай өтеді? Әрине енді бос уақыттың барлығы жаттығуға, дайындыққа арналады ғой, десе де бос уақыт болып қалған кезде басқа бір әуестенетін енді істеріңіз бар ма? Әлде енді тікелей осы каратэмен ғана осыған ден қойып бар жауапкершілік? Бос уақыт енді әрдайым спортта болса, спорт шаршайды. Иә. Психологиялық тұрғыдан біріншіден, физикалық тұрғыдан әрдайым жаттығу болғаннан кейін, қиын жаттығулар болғаннан кейін демалыс керек, үзіліс міндетті түрде. Демалысымды мен өзім ауылға барам міндетті түрде. Үш күнге, төрт күнге өзім бәйгені жақсы көрем. Өзім атпаптайын бала кезде. Қандай керемет. Иә. Туған туысқандарымды көргім келеді жарыстан кейін міндетті түрде. Ауылда бірге ойнап өскен достарымды көргім келеді. Ауылға барып келсем күш алатын сияқтымын. Сол жақта табиғат, таза ауа және ауылдың адамдары тым қарапайым ғой. Сол кісілердің шайын ішіп жақсы демалып келеміз сол жақта міндетті түрде. Апа атамызға барамыз. Иә. Менің ойымша спортшыларға демалыс өте қажетті. Себебі жарысқа дайындалған кезде демалыс мүлде аз болады және дайындық өте ұзақ болады. Сол себепті жарыстан кейін әрине бізде бірша уақыт беріледі демалуға. Сол уақытты мен өзім жанұяммен немесе достарыммен өткізгенді жақсы көремін. Достарымен дайындық кезінде көп көріспейміз. Сол себепті демалыс кезде күнделікті көрісіп отырып сөйлесіп. Айдын мырза ат баптайды екен. Сіздің қандай өнеріңіз бар? Енді жігітке жету өнер аз деп айтамыз ғой. Өзім қалада туып, қалада өскен болғандықтан
ондай қатты жоқпын. Көбінесе сол достарыммен көрісіп. Жақсы. Бәрекелді. Эфиріміздің уақыты өз мәресіне жетіп қалды. Дәл қазір осы сәтті пайдаланып, біздің көрермендерімізге айтар тілектеріңіз бар болса, және жақындарыңызға, достарыңызға сәлем жолдауға болады. Мархабат. Енді бізді осы уақытқа дейін көптеген жылдан бері дайындап келетқан жаттықтырушыларымызға, ағаларымызға рахмет айтқымыз келеді. Енді бұл енді Шығыс Қазақстан облысының Шымкент Шымкай каратэнің президенті, басшысы Тоқсанбаев Жанболат Еділұлына рахмет айтқымыз келеді. Біздің осы жарыстарымызға финансовый жағынан, материалдық жағынан қолдау көрсетіп, бүкіл күшін салып жатыр. Бізді ештеңеден тарылмасын деп, жаттығу залдарын тауып беріп, витаминдерімізді әрдайым және де қаржылай жағынан көмектесіп, және де екеміздің жеке бапкеріміз, екеміздің бапкеріміз бір Искаков Айбол Серікболұлына рахмет айтамыз. Әрдайым таңертеңнен кешке дейін біздің қасымызды, бізден гөрі отбасын аз көреді. Әрдайым бізбен бірге жазып дайындықта, жарыста үнемі. Енді сол кісілердің еңбегін ақтап жатырмыз деп ойлаймыз. Сол кісілерге рахмет айтамыз. Көптеген еңбектер үшін, бізге сенгендер үшін біз сенімді ақтап отырсамыз алдағы уақытта да. Әке шешемізге рахмет айтамыз. Бізді өсіріп, баптап осы уақытқа дейін бізді қолдап жүретін алғысымыз шексіз. Және жақындарымызға, достарымызға әрдайым қасымызда қолдау көрсеткен. Туысқандарыма бәріне сәлем айтам. Уақыт аз, кіріп шыққанға қазір дайындық үстіндеміз. Жарыстан кейін аралап қайтамыз. Бұйырса, жүлдемен. Тамаша. Еламан. Ата анама, бапкерлеріме, туысқандарыма, достарыма сәлем жолдаймын. Сіздерге алғысымыз шексіз. Әрбіреудің орны ерекше. Әр жақтан көмектесіп жатыр. Оғанда алғысымыз шексіз. Және де бізді көріп отқан көрермендерге сәлем жолдаймын. Сіздерді Шымкент-Шымкай каратэге қатысуға шақырамыз. Есігіміз әрдайым ашық. Көп рахмет, сіздерге де табыс тілейміз. Үлкен әлем чемпионатында топ жарып, жеңіспен оралуларыңызға тілектеспіз. Сенші хабар күтеміз. Жеңіспен оралғаннан кейін міндетті түрде осы студиямызда қауышайық. Ал біздің студиямызға қонақтар келіп жайғасты. Оларды таныстырмас бұрын бүгінгі тақырыбымызды айтып өтейік. Біз бүгін еріктілерге арнамақпыз. Сәлем Семей бағдарламасының екінші сағатын еріктілердің қызметі. Жалпы келер 2020 жылы жылды президентіміз еріктілер жылы деп бекіткен болатын. Осы жайлы бүгінгі Сәлем Семей бағдарламасының екінші сағатында баяндамақпыз. Бүгін бізде студиямызда қонақта Лига Добра еріктілер орталығының жетекшісі Эльдар Назарұлы Мақсұтов және Жастар ресурстық орталығының маманы Талант Бекенұлы қонақта. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Қайырлы күн. Қайырлы күн. Жақсы барлығы. Бәрекелді. Өз еркімен қоғамға пайдасын тигізуді көздейтін еріктілердің қатары күн санап, жыл санап артып келеді. Бүгінде әлем халқының 970 миллионы волонтер болса, оның әрбір 8-ші қазақстандық волонтер және де күнделікті қатары толығып отыр. Бүгінгі таңда еліміздің түкпір-түкпірінде 200 волонтерлік ұйым жұмыс істейді екен. Осында ұйымдардың бірі қаламызда да бар, Лига Добра деп аталады екен. Қашан құрылды, бұл ұйым мақсаты қандай, айта отырсаңыз? Бұл ұйым биылғы жыл ғана заңды түрде тіркелген болатын, бірақ бұғанға дейін біз өз жолдасыммен былтыр бір қарындасымызға көмек ретінде қайырымдылық шаралар циклын құрастырып, енді дөт деген мақсатымызға жетпесек те, бірақ бұл бізге бір түрткі болып, содан ары қарай және заңгерлермен кеңесіп, осындай қоғамдық қорды ашсақ деген ниет пайда болған болатын. Ал оғанға дейін өзім енді студенттік жақтан бастап белсенді болғаннан кейін ол да белсенділікте волонтерстваға жатады. Енді қазіргі таңда активист белсенді деген сөз қалып, волонтер сөзі жаңа ұғым ретінде қалыптасып келеді. Сол себепті сол студенттік жақтан бастап жинаған тәжірибемді қазіргі осы волонтерларға үйретіп бөліссем деген мақсатпен ашылып, қазіргі таңда
еріктілер жинап өтеміз. Қанша ерікті бар құрамында бұл ұйымның? Қазіргі таңда нақты тіркелген 200 студенттеріміз бар. Мен студенттермен жұмыс істеймін. Ал жанама олар енді 2000-нан асады. Себебі активистер әлі өздерін волонтерымыз деп толыққанды сезінбей жүргендіктен олар әлі тіркелген жоқ. Иә. Олармен байланыс орнату, қарым-қатынас жасау қиын емес пе? 200 адам. Қалай енді кездесесіздер ме? Арнайы бекітілген енді тәртіп бар ма екен? Қалай жиналыстар өтіп тұра ма екен? Қалай өтеді? Жиындар ма? Аптасына бір рет жаңағыдай белсенді жастармен арасындағы енді мен сен түрмен атайын деген жастарды жинап алып, олармен ой бөлісіп, өзіміздің жоспарларымызды құрастырамыз және де басқа оқу орындарының енді жетекшілері, сол жетекшілерді жинап алып, олармен жоспар құрамыз, олардың істеу жолдарын, карталарын құрастырамыз. Мақсаты қандай бұл ұйымның және енді атқарылатын істер жайлы да айта отырсаңыздар, тек қана қайырымдылыққа ғана бағытталған ба, әлде өзге де шаралармен де айналысасыздар ма? Бастағанда қайырымдылықпен бастадық, енді кейінгі жылды президентіміз волонтерлар жылы деп бекіткеннен кейін бұған тереңінен қарап, волонтерліктің 15 бағыты бар екен әлем бойынша дамыған. Сол бағыттарды қолға алсақ деп, 4 секторға бөліп, балаларды сол бағыттар бойынша дайындаудамыз қазіргі таңда. Енді ол әлеуметтік сектор болған, әлеуметтік экологиялық сектор болады, экология, IT секторы және болған медиа кіреді, IT, одан кейін интеллектуалды бағыттар болады. Соның барлығын жастарға сол бағыт бойынша жұмыс жасап, өздерінің бір дара жолдарын құруға сеп болады. Бәрекелді. Алдағы енді осы биылғы жылға жоспарланған қандай іс-шаралар бар? Енді биыл жалпы жастар жылы деп бекітілді. Де, биылғы жыл жастарға қолдау көрсетіліп жатыр, үлкен көңіл бөлініп жатыр. Ендігі жылы да енді еріктілер жылы болып бекітіліп, оларға осы еріктілікпен айналысқан уақыты да тіпті студенттік кездерінде ол еңбек өтілі ретінде есептелетін сияқты, енді түрлі қолдау көрсетіліп жатыр. Осыған орай енді осы қолдауды сезініп, жастар көптеп еріктілер қатарына қосылып жатқан шығар, а? Иә, келесі жылды еріктілер жылы деп бекіткеннен кейін қазір мен еріктімін дегендер көбейіп келеді, бірақ десе де еріктілікті әлі түсінбей жатқандар да бар. Ол не жаңағы белсенді студенттер, активистер, олар да бізде волонтерымыз ғой дейді. Олар барлығы иә, бірақ жаңағыдай волонтерлер. Түсіндіріп өтейікші сонда, нақты ерікті немен айналысу керек, ерікті атағына лайық болу үшін не істеу керек? Нақты ерікті мысалы белсенді активистер, олар өз мүддесі үшін жаңағыдай қоғамдық өмірге атсалысады. Иә. Ал ерікті ол өз мүддесін енді екінші қатарға қоя отырып, өзгенің мүддесін бірінші қатарға қойып, оған көмектеседі, оған жәрдемдеседі. Оған көмектесу арқылы өз енді жан рахатына бөлінеді десе де болады. Ал енді активистер олар көбінесе өз мүддесімен және енді бір мақсат қояды да соған жетеді. Ал волонтерлар олар өзге адамдарға көмек қолын созып, өздерінің енді бір және енді жақсы қырларын танытады десе де болады. Рахмет. Талант Бекенұлы, жастар ресурстық орталығы еріктілерге қаншалықты қолдау көрсетеді? Қайырлы күн баршаларыңызға. Сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Біздің жастар ресурстық орталығы өз атында тұрғанда жастар ресурстық. Яғни біз тікелей жастармен жұмыс жасаймыз. Осы және де Елдар әріптесім өзі айтып өткен және Лигадар Дабра волонтерлық орталықтың өзі жетекшісі болып табылады. Және де біздің әріптесіміз осы жастар ресурстық орталығының маманы. Біз арамызда тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасаймыз. Өйткені біз қаламыздағы осы барлық оқу орындармен тікелей бізде іс-шаралар болсын және ерікті қайырымдылық концерттер болсын. Оған менің өзім бір айтып өтетін мысалым, осы биылғы жылы Семей қаламызда Әмина Өмірзақ папамыздың 100 жылдық мерейтойы өтті. Соған байланысты мен ең бірінші осы волонтерлық жайында осы әріптесім Елдардан осы жастар ресурсы орталығына жұмысқа тұрғаннан білдім. Өзім қызығып жүретінмін. Әріптесімнен сұрайтынмын, осы волонтер деген кім, өзі атқарады, қызметі қандай деп. Осы жаңа әріптесім барлығын түсіндіріп берді, ерікті түрде және қалай қызмет атқаратынын, олардың не істейтінін.
мен тек ойлайтын, ол жерде волонтер деген және де өзі біреуге көмектесіп отырып, өзіне де тәжірибе, жаңа бағыттарға және жаңа мақсаттарға жетеді екен. Сол себепті мен осылардың барлығын түсініп, өзім де қызығып сондай істерге қатысқым келіп жүрген кезде осы Әмина Өмірзақ бабамыздың 100 жылдығына театр фестивалі бойынша бізге солай ұсыныс кеп түсті ұйымдастырушылар жағынан. Сіздер осы Семей қаласында жастар ресурстық орталығы бізге волонтерлық қызметке көмектесе аласыздар ма, келіп жатқан қаншама жан жақтан, енді республикамыздың түкпір-түкпірінен келді ғой театрлар. Сол кісілер енді қаламызды білмейді, тосып алу жағы және де барлық ұйымдастыру жағына көмектесе аласыздар ма деді. Мен сол ұсыныс түскенде өте қатты қуанып, өзім осы Семей қаласындағы Мұқан Төлебаев атындағы музыкалық училищесін бітірген едім. Сол жерде қандай мамандық бойынша? Режиссура мамандығын, организатор. Иә. Ұйымдастырушылық. Дәл сіздің өз мамандығыңызға сай келетін. Мамандығыма сол ол кісілерде сол бағытта бізді таңдапты. Сіздер енді актерлардың жан дүниесін түсінесіздер, әңгімелеріңіз бе деген мақсатта бізді таңдапты. Біз ол кісілермен бірігіп, осы және өзімнің білім алған ордам Мұқан Төлебаев атындағы музыкалық училищеге барып, сол жерден актер бөлімінде, режиссура бөлімінде оқып жатқан ерікті біздің жастарымызды, болашақ өнер адамдарын сол жерден бірге өзімізге ерікті түрде қызмет көрсетуге алдық. Сол жерден бекітіп шамамен бір 15-20 ерікті бала. Біз оларға осы бір апта көлемінде келгеннен бастап қызмет қылдық. Театрлардың және келгеннен Семей қаламыз осы вокзалдан күтіп алғаннан бастап, қонақ үйге орналастыру, ол кісілердің жәнегі театрға келуі, дайындығы, және де мүмкін осы Семей қаламыздың, біз еліміздің рухани астанасы деп жатамыз ғой, көрікті жерлерін көрсету, тарихи орындарын көрсету мақсатында аралап, және де басқа да оқу орындарындағы студенттермен осы келген актерларымызды, әртістерімізді таныстыру мақсатында көптеген жұмыстар атқардық. Және де біздің атқарған басты міндетіміз жәнегі бір жағынан актерларды тосып алу болса, екінші жағынан келген осы театрымызда, Абай атындағы театрда өтті, сол жерде біз қызмет қылдық. Келген қонақтарды қарсы алып, үлкен кісілеріміз, қарияларымыз болды. Ол келген қонақтарымыздың өзі риза болып кетті. Бір апта бойы зал өте толы. Біз сол кісілерге орын тауып беру мақсатында отырғызып, орналастырып, қарсы алып, қандай көмек керек, қай театрлар екен, барлығын таныстырып қызметте жүрдік. Біздің балалар және де бір жағынан ерікті түрде қызмет қылып, сауапты іс жасады, екінші жағынан сондай өнер адамдармен бірге жүріп, өздеріне көптеген тәжірибе алды. Театр саласында көптеген қызметтер атқардық. Бәрекелді. Тамаша. Енді жоспарлар жайлы да айта отырайықшы. Ендігі келер жылға енді жоспарланып жатқан дүниелер көп шығар, иә? Қазіргі таңда енді үкімет тарапынан еріктілер жылы деп бекітілгендіктен бағдарламалар құрылды. Ол жаңағы еліміздегі жоғары оқу орындарына ерікті деген жастарға грант бөлініп отыр. Ол грант болған кезде оларға 50 сағаттық және 100 сағаттық деп бөлініп, оларға бағдарлама құрылып отыр. 50 сағат көлемінде, олар жыл көлемінде сол 50 сағат ішінде ерікті жұмыс атқару керек еріктілік бағытында. Және де 100 сағатта да солай. Сол жұмыстарды атқарғаннан кейін оларға, егер грантта оқып жатса, оларға стипендиясына 30% жеңілдіктер қосылатын болады. Ал егер ақылы түрде оқитын болса, керісінше сол 30% оқу ақысынан шегерілетін болады. Сол секілді енді алдағы уақытта бұйырса, орта арнаулы оқу орындарына да сондай жеңілдіктер беріледі деп үміттенеміз. Себебі бізде Семей қаласында 4 жоғарғы оқу орын, 30 орта арнаулы оқу орын және көбінесе волонтерлар сол орта арнаулы оқу орындарынан шоғырланып отыр. Енді келесі жылға жоспарларымыз Экспо және 2020 өтеді. Сол секілді Токиода болады. Соларға енді армандар орындалады, егер мақсаттарың айқын болса дейді. Осы Экспо 2017 Астанада өткен кезде, ол кезде енді белсенді болдық. Сол кезде ойлап жүретін, осы волонтерствоға қалай тіркеліп, қалай балалар жіберсе болады деп. Қасымда қатарлас өзінің группалас қызы барып келді. Еш қиындығы жоқ, түсіндіріп берді жұмыстарын. Енді оның бәрін біз істей аламыз ғой, неге біз бармадық деген ой туындады да. Кейіннен өстіп қайырымдылық бағытымен және ерікті түрде жүгіріп жүргеннен кейін осы волонтерлар ортасын ашса деген мақсат қойып, ой туындаған болатын. Енді осы Экспо 2017-ге біз волонтерлар Семейден іріктелмей қалғаннан кейін
сондай алдағы уақытта үлкен шараларға нақты өз жұмысын білетін волонтерларды дайындасақ деген ой келіп, енді алдағы келесі жылға сондай жыл ортасына дейін жаңағы 200 волонтерлардың санын көбейтіп, оның ішінен ең мен дегендерін іріктеп алып, сондай халықаралық не болмаса өзіміздің республика ішіндегі шараларға тәжірибе жинақтауға жіберсек деген арманымыз бен енді мақсатымыз бар. Тамаша, орындалсын, армандар міндетті түрде орындалады, тілектеспін. Жақсы, қыздар қатары қалай еріктілерге ерікті болғысы келетін, ерікті болу ерлік деп айтып жатамыз. Енді қандай қасиеттер болу керек еріктің бойында, және қыздар нәзік жандылар көп пе қатарларыңызда? Қалай айтсақ, қазіргі таңда көбінесе негізі енді... Ұлдар көп пе, қыздар басым ба, кім көбірек? 60-40 десе болады ол қыздар жағына. Себебі қыздардың енді жүректері нәзік болғандықтан, олар жаңағы қайырымдылық бағытқа және жүректері жұмсақ болғаннан кейін сол ізгі істерге олар бейім болады. Ер жігіттер де кетар емес, бірақ десе де қыздардың енді абзал жандар болғаннан кейін қыздар басым болады. Қандай керемет. Бәрекелді. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, желіге қосып көрейік. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Тыңдап отырмыз сізді. Қайырлы күн. Бізге хабарласқан да көрермендерімізге... Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Сіздердің бағдарламаларыңызды күнделікті көріп отырам міне. Бүгінгі бағдарламада міне мына Елдар баламды танып отырмын. Осы Елдарға көп рахметімді айтқым келеді. Өте жақсы бала, еріктілердің қатарынан. Бізге осы жылдың басында менің айтайын деген алғысым, жылдың басында көмір түсіріп беріп еді. Қазір өзі сол кездерде сондай бір жақсы адамдардың қатарынан көрініп, осы Қазақстанымызда осындай еріктілер көп болсын, жақсы жасайтын балалар көп болсын. Осы тәлім тәрбиенің арқасында ғой, сіздердің мына бағдарламаларыңызға жақсылық тілеймін. Әрқашанда осылай биіктен күнделікті бізді қуанта беріңіздер жақсы жаңалықтарыңызбен. Сіздерге көп рахмет айтамын. Елдар балам, сізге көп рахмет. Сіз маған жақсы көмек көрсетіп едіңіз. Сол жаңағы осы алғысымды айтайын деп тұрып едім сіздерге. Көп рахмет. Көп рахмет. Есіміңіз? Көп рахмет хабарласқан көрерменімізге, міне алғысын жаудырып жатыр. Лебізіңізді білдіріп атқаныңызға үлкен рахмет. Ең бастысы осындай халықтың алғысын алу үлкен бір ғанибет, үлкен қуаныш, үлкен бақыт деп ойлаймын. Өйткені енді мұқтаж жандарға, көмекке зәру жандарға қол ұшын созу, көмек қолын созу ол үлкен нағыз енді адамгершіліктің белгісі. Сауап болады деп, сауапты істеп айтамыз. Өте енді игі істермен көптеп шұғылданып, мінекі осындай адамдардың алғысына, жылы лебіздеріне бөленіп жатқан жайларыңыз бар. Қуаныштымыз бізде. Осындай адамдар өте көп шығар, иә? Әрине, көп қала бойынша. Енді жастар, біз волонтерлар деп ашылғанмен, мен студенттер арасында жинақтаватырмыз ғой. Ал орта аға буындарымыз, үлкен әпке апайларымыз да осы бағытта жұмыс жасап, көмектесіп жатқан қорларда жетерлік. Енді олар үлкен санатта жұмыс жасағаннан кейін, және енді осы жастар арасында студенттер арасы шоғырланбағаннан кейін осы бағытта алған болатынбыз. Жаңағы апайымызға рахмет. Көмір түсіріп берді деп айтып жатыр апайымыз. Жақсылық жасасаң жариялама дейді ғой, енді көп айта бермейтінбіз. Сол кезде жасаған кезде өзгелерге үлгі болсын деп, әлеуметтік жерлерде, барлық жерлерде бізді жарнамалаған болатын. Бірақ десе де жақсылық жасадық па, енді көкейімде қуаныш сезіммен ғана жүріп, ол жайында айтпайым деген оймен келген болатын. Енді ол жайында көп адамға көмектестік. Қайтатыны енді... Бірақ бір жағынан айту да керек шығар, өйткені үлгі алады, жастар соны көріп, бізде сондай қолышымызды созсақ, бізде сондай көмек жасасақ, көрсетсек деген бір ой қалыптасақ, бұл үлгі деп ойлаймын көпке. Сіздердің жасаған істеріңіз, жақсылықтарыңыз? Енді сол кездегі жоба аясында жұмыс жасадық, және енді осы
егер жана энди максатың болса, өзі ақындап сол бойынша бағдар беріп, өз жол түсіп атады екен. Сол кезде осы қоғамдық құрсақ деп заң кеңесшілермен кеңес жүрген кезде өстіп бір жобаға ілігіп, осында еріктілік бойынша жұмыс атқарған болатынбыз. Жана енді қыста Айыз ата мен Ақшақарына оқыған жасап болған, жана енді 20 отбасыға қандай керемет, иә, Айыз ата мен Ақшақар болып киініп, оларға анимациялық кішігірім болса да бір жаңа жыл алдында қойылым енді көңіл бөліп балаларға көңілдерін көтеріп, одан кейін жылулық сыйлаған оқыған аясында жаңағы апайымыз айтқандай оларға көмір таратып, көмірлерін түсірісіп көмектескен болатынбыз. Одан кейін енді бес балаларының қайғысынан дейін де жұмыс жасалған, бірақ одан кейін үлкен ауқымда қала бойынша көп балалы отбасыларға жаңа жастар ресурс орталығымен біз болып сіз болып көп бала аналарға көмектескен болатынбыз. Енді ол секілді кішігірім де үлкен де іс шаралар көптеп болып жатады, барлығын айтып жатады дейміз. Енді мен де Елдар әріптесіме қосыла кетем. Иә. Қазақта мынандай аталы бір жақсы сөз бар ғой. Оң қолың істеген жақсылығыңды сол қолың білмесін деп. Сол себепті ойлаймын, мен Елдар әріптесім оны мен істедім деп бұлдамай, және өзі еріктілер деп айтып тұрмыз ғой. Сол ерікті түрде мақсатта істеді деп ойлаймын. Бұл кісінің және атқарып жатқан жұмыстары өте көп, өзі және айтып жатыр ғой. Және қысқы мезгілдерде деп оны Елдар өзі айтпаса да, және сияқты үлкен аналарымыз осы өздерінің алғысын біліп, қазір әлеуметтік желі дамыған, өздері және Инстаграм желісі, Фейсбук, әртүрлі әлеуметтік желілерде жариялап халық біліп жатыр. Егер де ойлаймыз, осындай шын ниетімен сондай үлгі алатын адам сондай жерден де көріп үлгі алады, өзі көмектескісі келетін әрдайым адам ол себебін барлығын табады деген ойдамыз. Енді жетекші болғаннан кейін Елдар мырза, сіз көшбасшы ретінде, басшы ретінде жол сілтеп бағыт-бағдар бересіз, иә, еріктілеріңізге, өз ұйымдарыңыздың қатарында оларға мотивация сыйлап, оларға неғұрлым көбірек жақсылық жасауға ниетті болуға үйретесіз, иә. Қандай осы жиындарда қандай қасиеттерді дамыту үстіндесіздер, және бәлкім тренингтер ұйымдастырыла ма екен осындай еріктілерді одан да белсенді болуға, жан жақты болуына әсер ететін, ықпал ететін, жалпы жастарды дамыту үшін не істеу керек деп ойлайсыздар? Жастар жан жақты болу үшін, елімізге өз пайдасын тигізу үшін, білімді болу үшін? Әрине, сұрағыңыз өте орынды. Біздің осы Семей қаласында биыл жалпы республика көлемінде биыл жастар жылы деп жарияладық. Сол жастар жылы аясында үлкен іс-шаралар атқарылды. Соның бірі бізде мысалы жылда республика көлемінде бізге келген рухани керуен бағдарламасы және керуен бағдарламасы, дарынды ұрпақ, ел болашағы атты бағдарламалар. Ол жерде біз жаңағы ерікті жастарды Семейдің жалында және Елдар айтқандай активист едік қой, сондай жастарымыздың барлығын жинап Абай жеріне, Жидебай еліне және де Бесқарағай ауданына әртүрлі жастармен көптеген осындай кездесулер, ол жерде біз жақсы-жақсы кісілерді онда әртүрлі қоғамдық қорлардың ұйымдастыруымен, әрине біз ол кісілерді Семей қаласынан жастарымызды іріктеп, сол ерікті жастарымызды барлығын апарып, ол жерде кісілермен және сіз айтқандай әртүрлі тренингтер, мотивация беру мақсатында тәжірибе жинау, Семей қаласындағы жалынды жастар бір-бірімен алмасып, тәжірибе алмасу мақсатында бір жағынан жаңағы мәдени ойын сауық бағдарламасымен дамытып көрсеткен жағдайымыз бар. Еріктілік негізі ол баста волонтерлық, ол өзге мемлекеттерде жақсы дамыған. Олар волонтер бола тұрып, болашақта істелген істерін және құжаттарына жазылады, резюме өздерінің жаңа режиммен жұмысқа барған кезде оларда волонтер болдым деген. Ол волонтер болды деген, ол демек көмек жасай отырып, ол өзіне деген бір іс тәжірибе жинақтады дегенді білдіреді. Енді бізде қазіргі волонтерларға, еріктілерге үгіттеуіміз ол біреулерге көмектесе отырып, жаңағындай үлкен іс-шараларға бара отырып, олар іс тәжірибе жинақтайды. Жақсылықты жасай отырып, бір жағынан өздеріне де тәжірибе жинақтайды. Болашақта бізде осындай волонтерларымыздың мәртебесі сол деңгейге жетсе деген ниетіміз бар. Енді армандарымыз солай болса екен, резюмелеріне жазылып, міне волонтер болды деген, ол көп нәрсе жайында айтса екен, ол жайында
Сау, біз белсенді болғанымызды, біз жетекші болдық, анда қатыстық, мұнда қатыстық деп шарларды көрсетеміз. Ал бірақ сөзбен сол волонтер болдым десе болды. Енді ар жағында өзі көрініп тұратында, енді сертификаттарын олар сол жерде атайып тұр дейсіз ғой, көрсететінде болады. Сол секілді олар стажбе жинақтайды. Жақсы. Осы сіздердің ұйымдарыңызға қосыламын деген, бізді қазір арнамызды көріп отырып, сіздерде мен де ерікті боламын, мен де еліме, халқыма пайдамды тигізгім келеді деген ой қалыптасқан көрермендеріміз бар болса, қайда барып жүгінуге болады? Сіздердің ұйымдарыңызға мүше боламын, ерікті боламын деген бір ой қалыптасса, қайда келуіне болады? Айтып өтсеңіздер, қабылдайсыздар ма, әлде 200 ерікті бар, жеткілікті ме? Жоқ, олай емес, еріктілер әрдайында. Шектеу жоқ шығар, е? Шектеу жоқ, ол саны көп, сапасы жоқ болғанын көрі, жаңағындай саны аз да болса, істейтін істері көп болған жақсы ғой. Енді болашақта жаңағындай көбейіп отсақ та, бізде әрқайсына өзінің орны табылады. Себебі жаңағы 15 бағыт, одан бөлек оқу орындарында жетекшілері болады, олардың әрқайсының өздерінің функционалдық міндеттері болады, ал еріктілер қатарына қосыламын деген жастарға, оларға да өздерінің жұмыс жасайтын бір бағыттар табылады. Егер келеміз қатарға қосыламыз десеңіздер, біз Абай кітапханасында, жастар орталығында қабылдауға, тыңдауға, олардың пікірлерін, ойлары болса, әрдайымда дайымыз. Рахмет. Ол және де әріптесім айтып өткендей, ол ерікті деген жалпы саны бекітілмеген, 500 адам болмаса 200 адам деген. Менің ойымша Қазақстандағы әрбір азамат ерікті. Кез келген адам, кез келген түрде қолынан келгенше көмектесуге болады. Және де оны қыз да, ол деп те бөлмейміз, және де оның саны жағы да шектеусіз. Ал оқушылар келсе, мысалы жоғары сыныпта оқитын оқушылар, әлде міндетті түрде студент болуы керек пе? Жоқ. Біз жалпы енді өзім жастар ресурстық орталығы маманы болғаннан кейін біз 14 пен 29 жас аралығында жастармен жұмыс істейміз ғой. Сол сияқты 14 пен 29 жас аралығында жастармен әрдайымда жұмыс жасауға дайынбыз. Есігіміз ашық. Ал енді одан төменгі буынға өздеріңіз білесіздер, сәл қиындық, олар әлі кәмелетке толмаған. Сол секілді ата-анасына рұқсаты керек, оларға енді бас көз болу керек, ал енді 14-тен асқан жастар, олар өздеріне бас көз бола алатындай, өздеріне жүктелген міндетті атқарылатындай жастағы жастармен жұмыс жасай аламыз. Бәрекелді. Қазір енді жастарға қатысты ойлар өте көп. Біреулер аталарымыз айтады, жастар жалқау қазір, бұрынғыдай емес, біздің кезімізде осылай болған деп айтып жатады. Бірақ жастар жалынды, жастар белсенді, жастар жан жақты. Десе де енді әлі де жауапкершілік сезімі оянбаған жастарға, белсенді емес жастарға. Қандай кеңес айтасыздар, сіздердей белсенді болу үшін, осындай жақсылыққа жақын болу үшін не істеу керек деп ойлайсыздар? Қандай кеңес айтасыздар? Енді әрине, бұл да сұрақ өте ойландыратын, қазіргі таңда маңызды сұрақтардың бірі деп айтсақ болады. Бұл енді және де көпке олай топырақ шашуға да болмайды, барлық жас жалқау олай деп. Біз ол кісілерді олай айтпауымыз керек. Кез келген адам тәрбие, кез келген адам түсіне біледі, жақсы ол кісілермен жұмыс жасап, қайтадан түзетсек, мен өзімде әлі де енді ғана оқуды бітіріп, осы Елдар әріптесімнің жанына қосылып, енді-енді тәжірибе жинап келе жатырмын осы еріктілер мақсатында, және де жұмыс бабы бойынша да өзімнің атынан айтатын болсам, жастарға беретін кеңесім, қай қашанда кішіпейіл болса, қандай да бір біреулерге көмектесуден арланбаса, әр адам тәрбиені ең бірінші өзінен бастау керек, ойлану керек. Мен не істеп жүрмін, мен болашақта кім боламын деген әрбір жас өзіне сұрақ қою керек. Менің ертең ата-анам бар ғой, ол кісілер мені осындай уақытқа дейін асырап бақты, енді мен ол кісілерге қызмет көрсетуім керек деген сияқты өзіне бірінші адам сұрақ қою керек. Мен кім боламын, ертең қандай қызмет атқарамын, не істеймін, қалай өмір сүремін деген сияқты. Ал адам егер сондай сұрақтарды қоя білсе, ол ертең мен ойымша жаман жас, жаман адам болмайды. Мен жалпы айтқым келетіні, жаман адам жоқ, бірақ қырсық мінездері болуы мүмкін.
сынықтан басқаның бәрін түсеуге болады дейді. Сондықтан бұл барлық адамды түсеуге болады. Жаңағы жалқау деп айтуымызға болмайтын шығар деп ойлаймын. Әртүрлі және мотивация, іс-шаралар арқылы, көптеген кеңестер арқылы түзетуге болады деп ойлаймын. Рахмет. Иә, Эльдар, сіз қалай ойлайсыз? Қазіргі жастар енді біз бар ғой, енді белсенді жастар да бар әрине, көпке топырақ шашуға болады. Десе де жалқау жастар да бар, ешқандай ұйымда тұрмайтын, оқуында дұрыс оқымайтын, енді әрең жүрген жастар да бар. Әйтеуір оқу керек деп, иә. Сіздердің кездеріңізде сіздер айтасыздар, біз былай едік, сендер былай деген секілді, енді бізде де біз былай едік, қазіргі жастар былай дейтін болсақ, олар жаңағы жалқау емес, олар қазір творчестволық жастар өсіп келеді де, біз кезінде жаңағы осындай іскер жастар болсақ, сіздер енді бізден де іскер болсаңыздар, біз сіздерден кейін іскер болдық, енді қазір бізден кейін өсіп келе жатқан ұрпақты мен өзім баға беретін болсам, олар кәсіпкер, олар жаңағындай өзіңіз енді көріп тұрғандай келесі жылы еріктілер жылы деп оларға жеңілдік бергеннен кейін көп жастар сол бағытта жұмыс жасасақ дейді. Ал негізінде енді бұл не айтады, бұл жастарымыздың көп жағдайда енді пайдаға көп табыс табуға, табыс табу мақсатында жұмысқа белсенділіктер артады. Бұл енді кәсіпкер жастар деп мен өзім солай баға беремін де ол жастарға. Ал біздің кезімізде біз ондай пайданы ойлаған жоқпыз, жаңағындай адамдарға көмектесіп ерікті түрде жүгіре беретінбіз, белсенді болып әйтеуір кісілерге көмегіміз тисе, бос уақытымызды тиімді пайдалансақ, тәжірибе жинақтасақ деп. Ал қазіргі жастарымыз жаңағындай бір нәрсеге қолдары тиіп атса, олар ар жағында енді пайдасын ойлап тұрады, не пайда тиеді екен, қалай болады екен деп. Бір жағынан ол да жақсы, бәсекеге қабілетті енді 30 мемлекеттің арасында осы жастарымыз бізді алдыға сүйрейді деп үміттенеміз. Енді біз алдағы буын оларға дұрыс бағыт бағдар берсек, олар содан дұрыс бағдар алса деп. Әйтпесе жаңағындай жалқау емес жастарымыз, тек сондай мотивация, олар мотивацияны көздейді. Енді мотивация әр нәрседе, олар егер қалай өмірді көрсе, солай өмірден өздеріне мақсат табады. Бәрекелді. Қазіргі өзі заман талабының өзі сондай болып тұр. Қазіргі заманда ешкім жалқау болып отыратын заман емес. Барлық осылай қазіргі заманның өз қабілеті бізде қарқынды дамып жатыр. Барлық адам жанталас, таңер таңның атысы, күннің батысы, жұмыс, жаңа бір ойлар, барлық жастардың қызметі осы болып бара жатыр да. Ал бізге сол кішкене кейінірек қалып келе жатқан деп айтсақ та болады, ол жастар жалқау емес. Біздің алдыда сатыда жүрген жастарымыз өте қабілетті болғандықтан бізге кейбір жағдайларда солай көрініп қалуы мүмкін. Қандай керемет, жақтап отырсыздар жастардың барлығын, өте тамаша. Көп рахмет, уақытымыз өз мәресіне жетіп қалды. Көрермендеріңізге айтар тілектеріңіз болса, мархабат, сәлем жолдауға болады. Менің тағы бір айтап өтетінім, осы еріктілер жылы деп жатырмыз ғой, біздің ерікті және өзім Мұхан Төлебаев атындағы музыкалық училищеде оқыдым дедім, біз сол балалармен және осы әріптесімнің елдардың ұйымындағы балалармен бірігіп, осы біздің режиссура мамандығының 4-ші курс студенті Ықылас бауырымыз Үмітіңді үзбе деген Айзере есімді 5 жастағы қарындасым біздің еміне арналған қайырымдылық концерт ұйымдастырғалы жатырмыз. Ерікті түрде біз өзіміз сол бауырымызға, Ықылас бауырымызға көмек көрсеткелі жатырмыз. Және осы елдердің балаларымен, оған және де ерікті тек қана балалар емес, біз естіп жатырмыз, көптеген зейнеттегі апаларымыз, үлкен кісілеріміз, ұстаздардың да көмектесуге ниетті екенін біліп жатырмыз. Және де осы еріктілер жұмысының сол болашақта атқарылатын жұмыстары көптеген қарқынды дамып жатыр. Сол менің айта кететінім, барлықтарыңызды Семейдің жастарын, Семей қала тұрғындарын 16 қараша күні сағат 16:00-де өтетін Үмітіңді үзбе атты қайырымдылық кешіне шақырамыз. Сіздердің де бағдарламаларыңызға табыс, сәттілік тілейміз. Қарқынды дами беріңіздер. Семейіміздің, еліміздің жастары жасай берсін. Рахмет. Тамаша тілектер, Эльдар мырза. Енді Семей жастарына айтар үндеуім, қазірден тәрбиені өздеріңізден бастаңыздар, елімізге пайда тиер, ол қаламызға пайда тисе, ол да бір үлкен бір жеңіс. Одан кейін артынша өздеріңізге де бір жеңіс, тәжірибе жинақтайсыздар. Сол секілді
өздеріңізге мақсат қойсаңыздар, мақсатқа өзі жол әрдайым ашылады. Енді бізді өстіп қонақ шақырғандарыңызға рахмет. Сіздерге творчествалық шабыттар тілейміз. Көп рахмет, өздеріңізге де барлық жақсылықтарды тілейміз. Армандарыңыз орындала берсін. Жастар ел болашағы демекші. Сіздерге қарап, еліміздің болашағы жарқын болатынына сенімім мол. Сіздерден үлгі алып, жастарымыз сіздер де жігерлі, рухты болсын деген тілегім бар. Көп рахмет, сіздерге табыс тілеймін. Рахмет.